Республикасының Шымкент шоу театрының директоры Берік Тұрсынбек. Оны кім десе көпшілік ойланып қалуы мүмкін. Ал зың-зың күлпаш десе әмме таниды. Әлбетте, һәр бір шаңырақта бұл талантлы инсанның ықласпенті бар десек болады. Қазіргі уақытта бұл инсан Қарақалпақстанда сапарда, демек біз байттан пайдаланып, сәубетте болған едік. Қазір сәубетімізді назарыңызға ұсынамыз. Қадірлі достар, бүгін көрсетуіміз мейманы. Сіз бізге жақсы таныс, ажайып талант иесі, Күлпаштың оқиялары кинокомедиясы менен бізге таныс, актер, талант иесі Берік Тұрсынбеков. Ассалауму алейкум, қош келіпсіз. Берік аға, міне Қарақалпақстанға сапарда болу ұсынысы болғанда, қандай пікірде едіңіз? Қазір пікіріңіз қандай? Қарақалпақстанға өзім бірінші рет келіп тұрмын, бірақ енді Қазақстанда осы Қарақалпақстаннан келген көптеген достарым бар. Көшіп барған немесе жаңа таныстарым да өте көп. Келген кезде ешқандай бір жатырқау болған жоқ. Тура өзімнің ауылымда жүргенде рахат бір сондай керемет сезім болды. Адамдар кішісі болсын, үлкені болсын, ассалауму алейкум деп тұрған кезде бір ішің жылып, рахаттанып қалады екенсің. Білесіз бе, сізді Қарақалпақстанда сапарда көрсетуіміз мейманы болады дегенде көпшіліктің сұрауы бұл каталог қайда деген сұрау. Неге каталог келмеген деген? А, каталог. Енді мен кеше де сұрап отыр, барған жерде киноны көрсетуге барған жерде халық та сұрап отыр. Каталог қайда, наконай қайда деп сұрап жатады. Мен айтамын ғой енді, олардың бәрін әкелетін болсақ, кішкене ақтап билеттің құны көбейіп кете ме деп қорықтық. Олар енді қымбаттау деймін де, мен әзілдеп айтамын ғой, мен ең арзанымын, сондықтан өзім келіп отырмын деймін. Кино біткеннен кейін бір арасында бір апта салып араға сол Шымкент шоу театрының концертімен келсек деген жоспар болып тұр. Сол кезде каталогта бәрі келеді, сол кезде Құдай қаласа. Бізде сапардағы режиміңіз қандай? Лимон деп аталатын, бір жарым сағаттық лимон деп аталатын, отбасымен көріп отыратын, тамашалайтын комедиялық фильм жасап шығарғанбыз. Ол енді Қазақстанның барлық кинотеатрларында бір ай бойына көрсетілді. Содан кейін осы өзіміздің жан жаққа Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінде көрсетуді ұйғарып, осы жерден Қарақалпақстаннан бірінші бастадым. Менің осындағы келудегі мақсатым да сол, жаңа киноға келген халықпен кішкене амандасып, солармен менің жұмысыма келгендеріңізге деп халыққа рахмет айтып, алғысымды айтып, алтындай уақыттарын қиып келгендер үшін, кішкене пұлын қиып келген үшін, рахметімді айтайын деп өзім жеке келгенім сол еді. Лимон кинокомедиясында қандай образды көреміз сізді? Күлпаш. Бұл еткен Күлпаштың отбасының басынан өткен оқиға. Жаңағы ауылындағы бір керемет оқиға арқылы сатирант та көрсеткіміз келді, комедиант та көрсеткіміз келді. Сонымен қатар қоғамда болып жатқан өзімізге ұнамайтын келеңсіз жағдайларды көрсеткіміз келді. Берік аға, бұл Күлпаштан басқа сізде қандай образларды өреткенсіз? Тек осы образыңыз бенен сізді көпшілік таниды һәм қабыл етеді. Мен енді Күлпашқа дейін дейміз, осы ойын бірінші шыққанда ол 2000 жылдар, 99-2000 жылдар сол. Бірінші сол Күлпашты ойнаған кезде, бірінші әйелдің рөлін ойнай алмай менен алып қойған режиссер. Сенен қоя сал деп, кейін менен соған намыстанып ойнап, содан кейін ба Күлпаштың рөлін шығарған кезде халықта бірден өтті де ол. Содан әйелдің рөлінен содан құтыламай қалдық. Сол Күлпаштың рөлін ойнаған, ол халықтың сұрауымен ойналып жатқан нәрсе. Қай жерге барсаң да соны қоймасаң ренжиді. Одан кейін бәрібір сол Күлпашты сұрап тұр. Мен одан кейін де қанша рөлдерді ойнап жатырмын. Шалдың да рөлі бар, оның ішінде ертең концертте көрерсіздер. Бәрінің рөлін ойнап жатырмын. Енді халық енді оның бәрі очередной рөлдер болып өте береді, бірақ бәрі Күлпашты бөлек алып қойып, оны бөлек адам ретінде қарайды. Тіпті менің өзімнен сұрап жатады, Күлпаш қайда? Күлпаш неге келмеді деп. Мен айтамын, енді менен сұраған екен ыңғайсызданып қалады екенсің. Әдейі менен сұрасын. Күлпаш декретте деймін енді, әзілдеп содан кейін басқа не деп айтамын. Қазір екі районда болдыңыз. Халық қалай қабыл етті сізді? Тақатай, Шамшамай районында. Керемет, өте керемет. Қандай тәсірлер болды? Мейлінше ешқайсының көңілін қалдырмай, 100 адам келсе 100 адам, 200 адам келсе 200 адам, бәрімен суретке түсуге тырыстым. Бірақ қарашы, көңілім көтерілінкі тұрады. Халықтың жүзіне қарасаң, бәрі күлімдеп тұрады, сені шынымен жақсы көріп тұрғаны, шын махаббатын сезесің де.
O gözde ertis adam buldu, o gözde oğun başka işten gerek yok. O gözde dünyanın domutasın, o gözde akşantı domutasın, o gözde bärin domutasın buldu. Ne işin jürgenin tüsünesin de, ne işin ertis boğanın tüsünesin. Sol sizde tanıtkan Külpaş Vahiyalar kino komediyasında tek ana siz emes, tanlanan her bir aktör özünün şiberlik menen rolden atkarıp şarman. Ondağı Nakunay'dan bir hareketleri, sözleri, ağıl tırmısı, tüsürülgen maydanın obyektin özü adamda kanday da bir baskaşa sezimdi, baskaşa bir keyfiyatı beredi. Ulan, siyomku prosesler kanday bulan? Özümüzdün rejissörü olsun, senaristleri olsun, aktörler olsun, bir-birimen bir otbası da arlasıp etken koyan koltuk. Sonuktan bolar, bir-birimizdün aramızda işkanday tüsünmüşülük çok, Külpaş'tın üyü kılıp, түсүрөтүн үйдө аренда калабыз. Биз барып осындай-осындай түсүрөйк дебек дегенде кубанып карсы алат. О, деп биздин үйдө түсүрөдү деп, а деп. Энди булар энди ойломайды го энди, онду биз энди топорлап 40-50 адам баргандан кийин съёмочный группа. 3-4 күндөн кийин жаңы үйдүн эгесинин айелы уже кабак тырса баштайт. Ана жерди баспаңдар, мына жер менен жүрмөңдөр деген сыяктуу нерселер башталды. Сосын мен жеңге дейм го энди, жеңгеммен бир айкайласып алам мен. Сиз кызыксыз ба? Басында айтпайсыз ба? Мен эки адаммен кеп түсүрөм деген жок кой сизге. Мен алар бир вакта айтыр эн. Бар бир аулдун адамдары жайсаң жаны жайсаң болот го. Сосын сол катерге эмне кылатын байды? Кешке эт асып, конокка чакырат. Кешириңдер э. Болду түсүрө бериңдер деп. Ситип акырында кыймай коштосамбыз эгелер менен. Кийин эгелер менен катты араласып кеткенибиз бар сонча. Балдар үйлөнүп той жасап атса конокка барабыз. Акынай өзү ашин бит образды жакшы ойнойт, бирок кичине талдан секирүү трюктер болот го энди. Атпен чабуу немесе сууга кулау деген сыяктуу. Сондайлар жасагыңыз өтө копал. Ондайлар жаңа абыржытып жиберет. Съёмочный группаны абыржытып жиберет, өзү да абыршып кетет. Сода гана кичине сондай болот. Сосын дүйшөнбүдө ойнойтун Мейрамбек деген жигит. Ол да жаңа на-на-на деп отуруп әңгіме мен жиберип отқан мен жүгүрүү жаңа кыймыл сарекетке келген кезде ол да жаңа кичине ынжыктык жасайт. Сол экөөндө болот, калган эч кайсында жок. Сиз менен сабитлешпестен алдын билесизби, социалдык тармактардан сиз акында маалымат жыйнауга аракет эттим. Шаңаракта 3 перзентиңиз бар экен. Мине сол каталог образын төрөткөн актриса Карлыгаш сиздин өмүрлүк жолдошуңуз. Этибар берсек, бул сиз түшүргөн кино комедиянын биринчи маусуму 12 сериядан бөлүмүнөн ибарат, экинчи маусуму 30 бөлүмүнөн ибарат, анын үчүнчүсү 16 жаны коссок, бен 60га жакылап калат экен, 58 бөлүмүнөн ибарат. Айлап, хатика сол бир айлап сапарда буласыз, съёмкада буласыз. Перзентлерге ким карайды? Биз мен көп семьялыбыз, отбасыбыз. Биз 10быз. Карлыгашта да 7 бала, оларда аке шешесинин 7 бала. Оларда да көп. Одан кийин биз эми каланын, шаардын өзүндө турабыз. Жана менин апкелерим, 5 апкем бар, агаларым бар. Олардын 5-6 балдары бар. Солардын барбы? Кайсы студент болот, кайсы калага жумушка келет? Бар, биздин үйдө жатат. Үлкен баламыз каз биз 22ге келип калды болду. Өмүрлүк жолдошуңуз каталог өмүрдө кандай инсан? Негизи сол каталогко окшош өзү аңкау, сол аңгалдангыл, көңүл күйү аба ырайы сыяктуу. Азыр булт болуп турса, бираз эле күн чыгып кетет, сондай бир көктөмдүн аба ырайы сыяктуу. Өмүрдө да сага окшоштоо келет сөз. Ал энди өмүрдүн өзүндө да биз солайбыз. Өзү айтат мага. Мен битип а деп артып кетип барсам мага деп токтот дейт. Өз сөзүн жаңа отурушта деп жатып, ада деп кетип калат каталог кылсам. Сөзүн деп мен сөзүн алдытып отурат. Сөз үйрөнүп калганбыз биз сөйтүп. Külpaştın sözleri, hayal образындағы сөздерді өзіңіз қайдан құрастырасыз? Мен ағаларым үлкен-үлкенде олармен жүрмеген, мен екі әпкем қасында көп жүргем. Солардың жаңа мен енді оларға іл жібереді, қайға барса да мынаған қара деп. Сосын олар амал жоқ мен алып жүргеніге солардың подружкалардың қасында отырам ойнап. Одан кейін үлкен ағам үйленіп бізді енші алып шығады ғой, сіздерде енші дей ме? Бөлек шығады ғой, енші алып шыққан кезде мен күлетінмін. Малдың орнына соларға еншіге мені беріп жіберген. Мынау жұрттар анау енші алып шықса мал беріп шығарады, ол мал ештеңе бермей мені беріп жіберген. Сол кезде жеңгем екеуміз дос болдық, өте қатты дос болдық. Әлі күнге шейін доспыз ғой енді, сырымызды сырласып айтатын.
ол жаңағы ағам мен ұрсыспасам маған кеп, ағам мен ұрсыған арасындағы сын сырларын айтатын. Сөйтіп екеуміз қатты дос болдық. Сол жеңгемнен де көп нәрсе күлпашта бар да, соның қасиеттері, сосын әпкелерімнің қасиеттері бар. Бәрін өмірден алдым. Иә, бәрін жинап-жинап сол бір образға саласың ғой сол. Сізде де сапарда бір хаптеге жақын боласыз. Бәлкім біздердегі хаял қызларымыздың келбетінен де бұл сериалдың, яғни дауамын алуыңыз мүмкін бе? Негізі мен шынымды айтсам ренжімеңіздерші, бірақ байқағаным католик пен күлпаштар бұл жақта көп сияқты. Ақ көңілді кеше көріп отырған ғой, сөйлегендері бәрі соларға көп ұқсайды да. Сосын маған жылы болып тұрды олардың бәрі. Өзі сондықтан мен ойлаймын қайта бұл жақта көп сияқты. Сондай ақ көңіл адамдар. Берік аға, көзіңізше мақтағанымыз емес, һәр бір шаңырақта сіздің ықылас ментіңіз бар. Себебі бұл Күлпаш уақиялары кинокомедиясын бүгін көпшілік тамаша еткен. Сізге берер жақ сұрауым, Қарақалпақстан көркем өнері, мәдениеті менен қаншалықты дәрежеде таныссыз? Қайсы актерларымызды танисыз? Жаңа өкінішке орай мен ол менің кемшілігім, жаңа айтып атқандай. Бәлкім осында келер алдында танысуға да болар еді. Дегенмен мен бүйтіп мынау актер деп, мен Өзбекстан актерларын танимын, бірақ енді ол мынау актер Қарақалпақстанның актері, мына актриса осы жақтыкі деп шынымды айтсам бөліп айта алмаймын. Танымай деген бізде осыдан бір 5-6 жыл бұрын ба бір халықаралық фестиваль өтті Шымкентте. Сол кезде осы жақтан бір 3-4 жігіт келген. Өте сымбатты, ұзын-ұзын, біз бәріміз ойлаймыз, оймай Қарақалпақтың бәрі осындай ма деп өздеріне күліп сұрағанбыз ғой. Иә, осындай деп олар да мақтанып кеткен. Сізді қазір ассалому алейкум Қарақалпақстан таңғы көрсету арқылы замандастарымыз тамаша етіп отыр. Оларға бір тілектеріңіз болса, мархамат сіңіз. Әрине, ассалому алейкум Қарақалпақстан. Мына ораза айында жүздесуді Алла жазып тұр екен. Оразаларыңыз қабыл болсын. Әрқайсыңыздың шаңырағыңызда шаттық болсын, қуаныш болсын, береке болсын, арысқыт болсын және махаббат болсын деп тілейміз. Рахмет, жақсы тілектер үшін. Әлбетте сапарыңыз кеулдегі өтуін біз тілектеспіз. Рахмет. Бұндан да зор рольдерді, кинокомедияларды күтіп қаламыз. Рахмет үлкен. Қадірлі достар, көрсетуіміз және де дауам етеді.